жоғары оқу орындарында биологияны оқыту әдістемесі пәнінен нөмірі 13-ші дәріс. Тақырыбы модульдік оқыту. Тақырыптан негізгі сұрақтары. Бірінші, модульдік оқыту, биологиялық пәндердің модульдік құрылымы. Модульдік оқытудың принциптері рейтинг, екінші қарастырылатын сұрақ. Және үшінші, педагогикалық мониторинг мақсаты мен қызметі. Модуль. Модуль дербес білім беру бағдарламасының құрылымдық элементінің оқыту нәтижелері тұрғысынан анықталған, айқын қалыптасқан, білім алушылар меңгеретін білім, іскерліктер, дағдылар, құзыреттер және бағалаудың барабар критерийлері. Модульдік оқыту білім беру бағдарламасының модульдік құрылымы, оқу жоспары және оқу пәндері негізінде оқу процесін ұйымдастыру тәсілі. Модульдік оқыту оқу танымдық қызметті субъект-субъектілік қарым-қатынаста ұйымдастыруды талап етеді. Модульдік оқытудың өзегі оқу модулі. Оқу модулі ақпараттардың аяқталған блогынан, бағдарламаны табысты жүзеге асыру бойынша берілген оқытушының нұсқауларынан, студент іс-әрекетінің мақсатты бағдарламасынан тұрады. Модульдік оқыту білім мазмұнын білімді игеруді, өз бетінше жұмыс істей алу мүмкіндігін, оқытудың әдісі мен тәсілдері бойынша оқытудың дербестігін қамтамасыз етеді. Пәндердің модульдік құрылымының түріне тоқталатын болсақ, бірінші модуль аты, екінші теориялық сабақ, практикалық сабақ, келесі зертханалық практикум, бағдарламамен қамтамасыз ету, сөз, оқу қорытындысы және практикалық дағдылар жатады екен. Енді модульдің оқытудың негізгі идеясы жаңғырту. Оның мазмұны оқытудың жалпы мақсатын қою, жалпы құрылған мақсатты нақтыландыруға көшу, студенттердің білім деңгейін алдын ала бағалау, оқу әрекеттерінің жиынтығы және нәтижені бағалау. Модульдік оқыту теориясы жалпы дидактикамен тығыз байланысты арнайы принциптерге жүгінеді. Модульдік оқытудың жалпы бағыты, оның мақсаты, мазмұны және ұйымдастыру әдістері бірқатар принциптерді анықтайды. Олар өз кезегінде биологиялық пәндерді меңгертудің негізіне алынады. Принциптердің атап кететін болсақ, бірінші модульдік, екінші оқытудың негізгі элементтерін бөліп көрсету принципі, білімнің әрекеттілігі және оперативтілігі және олардың жүйелілігі принципі, икемділік принципі, саналы принцип перспективасы және тағы басқа. Бір қатарына тоқтала кететін болсақ, модульдік принципі оқытудың мазмұнын ұйымдастыру формасы мен әдісін бейнелейді. Бұл принципке байланысты оқыту жеке функционалдық байланыстардан құралады, дидактикалық мақсаттарға жетуді көздейтін модульдерден тұрады екен. Оқытудың негізгі элементтерінің бөліп көрсету принципі оқу материалын интеграциялық дидактикалық мақсаттарды шешуге бағытталған біртұтас модуль ретінде қарайды, яғни модульдің өзінің құрылымы бар. Модульдік оқытуда оқу мазмұнындағы кішкентай бірліктер дидактикалық мақсатқа жауап беретін курстағы нақты тақырып немесе тақырыптың фрагменті болып саналады. Келесі икемділік принципі модульдік бағдарламаның соған байланысты модульдің құрылымы оқу мазмұнын игеру мүмкіндігі жеңіл болатындай етіп құрылуын, білім алушылардың жеке қажеттіліктеріне байланысты игерілуін қамтамасыз етеді. Оны модульдің элементі деп атайды екен. Модульдік оқытудың принциптері өзара байланысты, жоғарыда аталған принциптер және олар оқытудың мазмұнының құрылу ерекшелігін бейнелейді. Жоғарғы оқу орындарындағы модульдік жүйе білімді және кәсіби дайындықты бақылау жүйесі, болашақ биолог маман дайындау тиімділігін және сапасын көтеруді, тұлғаның іс-әрекетінің шығармашылық мақсаттылығын қамтамасыз етеді. Модульдерді жасау мақсаты кәсіби педагогикалық және дидактикалық міндеттерге сәйкес курстың мазмұнын бөлшектеу немесе курстың әрбір тақырыбын компоненттеу, оқытудың түрлері мен формаларының компоненттеріне анықтама беру, уақытпен үйлестіру және бір комплекске интеграциялау. Осы тұрғыдан модуль оқу курсының ортақ тақырыпқа немесе көкейкесті ғылыми-техникалық проблемаларға бағытталған оқытудың әртүрлі түрлері мен формаларының интеграциялануын көрсетеді. Модульдік оқытуда білімді бағалау үшін жаңа прогрессивті жүйе қолданылады. Оқу кезінде және аралық рейтинг кітаптарында үздіксіз жиналып отыратын дәстүрлі дискретті сессиялық бақылаумен ауысады.
Бағалау, бұл бағалау жүйесі рейтингтік деп аталады. Рейтинг студенттің белгілі бір уақыт аралығында белгілі бір формулаға байланысты саналған балының жалпы сомасы. Оқу жетістіктерін бағалаудың балдық рейтинг әріптік жүйесі халықаралық тәжірибеде қабылданған әріптік жүйедегі сандық эквивалентіне сәйкес келетін және білім алушылардың рейтингін белгілеуге мүмкіндік беретін балл түріндегі оқу жетістіктерінің деңгейін бағалау жүйесі. Оқу жүйесінде семестрдегі ағымдық бақылау бағалары және екі аралық бақылаудың орта бағасы 8-ші және 15-ші апталардағы рейтингтің бағасына қосылады. Рейтингтің жалпы орта балы 60% құрайды екен. Модульдік оқыту аяқталған соң қорытынды бақылау модуль бойынша кешенді емтихан түрінде өтеді, немесе модуль құрамындағы пәндердің әрқайсысының өз алдына емтихан алынады. Бұл жерде, бұл слайдта модульдік оқыту технологиясының құлға қажеттіліктерін қанағаттандыруға және оны дамытуға ықпалы. Бұл жерде танымдық қабілеттің жетілдірілуі берілген Блум таксономиясы бойынша танымдық үрдісті дамыту, қажеттіліктерді қанағаттандыру қарастырылған. Педагогикалық мониторинг жалпы оның мақсаты мен қызметіне тоқталатын болсақ, оқытушының кәсіптік деңгейін анықтау әдістерінің жүйесі педагогикалық диагностика болып есептеледі. Диагностиканың нәтижесі мониторинг арқылы көрсетіліп отырады. Ол жұмыстағы қиындықтарды анықтауға, оларды жоюдың тиімді жолдарын іздестіруге мүмкіндік береді екен. Педагогикалық мониторингтің жалпыға белгілі бақылаудан айырмашылығы оқытушының білімділік деңгейі мен оқыту жағдайын үздіксіз қадағалауға мүмкіндік беретін ақпараттарды жинақтайды, сақтайды, өңдейді және таратуды ұйымдастырады. Педагогикалық ұжымның оқу тәжірибе мүмкіндігін оқытушының жеке тұлғасын, педагогикалық үдеріс бөліктерінің жағдайын зерттеу педагогикалық мониторингтің мазмұнын құрайды. Педмониторинг арқылы бірыңғай педагогикалық талаптардың орындалуы және оқытушының іс-әрекеті зерттеледі. Білім беру үрдісін құруда педагогикалық мониторинг ақпаратты, қозғаушы және ынталандырушы, қалыптастырушы, түзетушілік қызметтер атқарады. Мониторингтің барлық қызметтері оқыту мен тәрбиелеу сапасын көрсету мақсатында оқыту мен тәрбиелеу әрекетін басқаруда ғылыми тәсілмен қамтамасыз етуге негізделген. Мониторинг бойынша оқытушы кезекті тақырыптық бақылау жұмысының алдында әр білім алушының өткен материалды қандай деңгейде меңгергендігін қадағалап, үлгермеушілермен қосымша жұмыс жүргізеді. Мониторингтің мәні әр тоқсанның не әр тараудың соңында шыққан графиктен осы тұстағы алған білімнің кем тұстары жетістіктері айқын көрініп тұрады екен. Даму мониторингіне қарап білім деңгейін білім алушы өзі бақылап отырады. Мониторинг модуль бойынша оқытудың рейтингтік бақылау қорытындысының динамикалық сапасының рейтингтік бейнеленуі семестрдегі соңғы аралық рейтингтік бақылау. Модуль дегеніміз, сонымен қорыта айтатын болсақ, қандай да бір жүйенің ұғымның нақты дербес бөлігі. Оқу модулі қайта жаңғыртушы оқу циклі ретінде үш құрылымды бөліктен тұрады. Кіріспеден сөйлеу және қорытынды бөлімнен тұрады екен. Модульдік оқыту технологиясын қолдану арқылы білім алушы компьютерде еркін жұмыс жасайды. Оқыту процесіне жаңа технологияларды қолдана отырып білімін шыңдайды. Ол жаңа оқыту процесін қалыптастырады, өздігінен ізденімпаздық қабілеті артады, ақпараттық сауаттылығы мен ақпараттық мәдениеті қалыптасады. Жалпы бүгінгі қарастырылған номер 13-ші дәріс, яғни модульдік оқытуға қатысты әдебиеттер бұл соңғы слайдта берілген. Жалпы осы 13-ші дәріске қатысты қысқаша дәріс мазмұны, ал дәрістің толық нұсқасы универ жүйесіне жүктелген.